Базарға қарап тұрсам, әркім барар. Іздегені не болса, сол табылар. Біреу астық алады, біреу маржан. Әркімге бірдей нәрсе бермес базар. Әркімнің өз іздеген нәрсесі бар. Сомалап ақшасына сонан алар. Біреу ұқпас бұл сөзді, біреу ұғар. Бағасын пайым қылмай, аң-таң қалар. Сөзді ұғар осы күнде кісі бар ма? Демекпін, жалпақ жұртқа бірдей жағар. Жазған соң жерде қалмас тесік моншақ. Біреуден біреу алып, елге тарар. Бір кісі емес жазғаным, жалпақ жұрт қой. Шамданбай-ақ, шырақтар, ұқсаң жарар. Ит маржанды не қылсын деген сөз бар. Сәулесі бар жігіттер бір ойланар. Осы эстафетаны біздің мектептегі 12 сынып оқушысы Ахмет Ілиясқа, Милан қаласындағы Полими университетінің студенті Нұрғалиев Сабыржанға және ата-ана Елизавета Көшкінбайқызына жолдаймын.